Air France KLM әуекомпаниясының 2014 жылғы табысы 500 миллион евроға қысқаруы мүмкін. Бұл туралы ұйым басшылығы жасаған мәліметте көрсетілген деп хабарлайды Рейтер агенттігі. Табыс көлемінің азаюына осы жылда бірнеше мәрте болған жұмысшылардың ереуілі себеп. Апталап жұмысқа шықпай қойған ұшқыштар наразылығының кесірінен өткен айда жолаушылардың 16,3%-ы, ал жүктердің 16,6%-ы тасымалданбай қалған. Компания жұмысшылары бюджеттік мекемелерге өтуге байланысты жаппай наразылыққа шыққан болатын. Алайда екі апта созылған соңғы ереуіл еш нәтиже бермей, тараптар өзара келісімге келе алмады.